Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Бексұлтан, және де Абду. Абду, короче, достар, бағана видео аппетит бұзылды, короче, видео түсіру. Зомби. Бля, сонша түсіргеніміз бекер болды, иә, Абду? Атаң іледі, видеода бір жазылмай қалады осы 17-нің басқасын тартам. Мына сонша қора жасадық қой видеода. Міне, сиыр әкелген едік қой дальше. Ой, қор болды, тағы сиыр салып кел. Е, жүрші, ұйықтайықшы. Екінші қабатқа шығып. Мынаны да қылған едік видеода. Кеттік, ұйықтайықшы. Шахтер болайын деп тұрмын. Дам дам дари дурумба. Қойсай, жаңбыр. А, міне. Бірақ сонша еп зомби. Ура! Тауық, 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 тауық. Тауықты немен аудар еді? Ке, семена. Е, бұл да семена екен, кеттік. Кел. Жануардың желі бар. Жануардың желі бар. Жануардың желі бар. Кел, кел, кел. Жама алданып қалады ғой. Кел, кел, кел. Мына сиырға ұқсап алдар. Кел, кір. Кір, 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 кір. Жануар жинайтын болдық қой. Ай. О, тағы да тауық. Кел. Жануардың желі бар. Жануардың желі бар. Короче, келе бересің артынан. Ey. Жануардың желі бар. Бітті, мәйлі, бітті, берейінші саған. Болды, ке. Сердца шығып жатыр, қара. Е, ма. Короче, мен Абдудің үйіне келгем ғой. Содан ғой менің алдыма келмейсің. Жануардың желі бар. Короче, бар ғой. Короче, су алдым деді, ішіп ала салдым. Короче, бір таңға отырып алып видео түсіреміз ғой. Қайда анау? Не сиыр жоқ. Әшейінде керек емес кез толып тұрады ғой. Қой табу керек. Е, иә. Бірақ, о, сиыр! Бар еді, көрген. Көрдім. Ей! Көрген едім ғой мына шеттен бір сиыр. Көрген сияқты едім. Дауыс шықты бір жақтан сиыр. Мө дедім мен, мө. О! Тауық, жануардың желі бар. Осы шөптерден аласың ғой. Ке. Жануардың желі бар. Ке, ба, тауық. О, екі тауық әкеліп жатырмын, Абду. Күтіп ал. Күтіп алайын ба? Екі. Короче, қарасай, бауырым, өлтірмесе аналарды. Ей, тағы біреу қан. Міне, десем жоқ. А, міне, келе жатыр. Сердце шығарып келеді. Бер, бер. Тағы бітті деп. Бітті, беріп қояйын, давай. Кеңдер. Жануардың желі бар. Сандыққа сап қойғаным. Сондай. Бар ма? Пшеница болу керек. Енді олар шығып кетпесін. Шықпайды, шықпайды. Секен келіп жатыр. Мал! Тоқтап қалды аналар. Ё-моё! Кеңдерші. Тоқта, семена бар ма? Жоқ қой менде. Тұрыпты сені есіктің алдында күтіп екеуі. Біреу дәйді болып жүрді, кетейін деп жатыр. Міне, мен алдымда біреу. Бля, күтші соларды. Е, ма, анам біреу басылып кетті. Бітті, семена табу керек. Семенаң ады болды ма? Иә, біреу басылып кетті. Кетпеші. Үшеуі де дайындап кетіп жатыр. Крипер, арам. Қой, қой, қой. Ай, семена болмай. Надоел! Жай, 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 жай. Короче, семена жинау керек. Короче, бітті, таптым мен. Қай жерде ана боттар? Есіктің Міне. алдында жүреді. Екеуі жүр. О, ана қой немен жүреді? Қой. Қара қой жүреді. Ә, көрдім соны. Мал, тағы біреу бер жаздым. Тағы біреу. Ой, суға батып кетті. Е, қой пшеницамен жүреді екен. Надоел, қазір огородтан ала саламын, бітті. Саған жинап жинап беремін қазір. Тауық. Пшеница. Семена егін. Семена бер! Тауықтардың бәрі шығып кетті. Қазір тауықты апарамын. Надоел! Ке, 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 тауық. Ә, біреу. Берген. Екі тауық алып келіп. Ема, мен бұяқта бір тауық әкелетін. Есін алайын. Ә, қоям тұрыпты ғой. Ке, үш тауық алып келіп. Қойым пшеница. Е, пшеницамен жеу керек. Ке, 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 ке. Төрт Ой, тауық жеңіш. болды. Ке, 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 ке. Арқамнан жүріңдер. Сер, шығып кетпе. Сер, пожалуйста, шығып кетпе. Кір. Майнкрафт қуып кетті. Ке, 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 ке. Давай, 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 давай. Короче, давай. Ке. Жануардың желі бар. Мен де шығып кетейінші. Жануардың желі бар. Көрмейді ғой мыналар. Е, менде семена бар еді. Сен семена, мен мынаны артып берем. Тұқым туды бірі. Ана қойды ертіп келген, ес жауып өзі келді. Семенаны тастадым. Жейді ма? Жұмыртқаны мен алдым. Семена жейді ма? Ема, семена. Семенаны ұстап алу керек та. Шық, шық, жауып қой. Мен қайтып шығамын? Білмеймін. Шық, короче. Қазір блок қойып беремін, біледі. Мыналар шығып кетпей ма? Тез. Ой, атаң, әлі деген. Кет. Ай, мә, бір тауық еді. Сендер шықпақсыңдар ма, ешектер? Кір, бот. Е, бұндайдың атасын әлет бар ғой, бля. Жинашын о себелерді. Атасын әлет деген ғой мына. Кейінгісінде, кейінгі бесінші бөлімде семені раса көп жинаймыз. Бір ыстак жинап, кейін видео бастаймыз. Бір кетсе, бір жарты сағат кетеді да. Ай, кетемін осы керек. Ей, ей, тауық! Жоқ қой, короче. Короче, түнімен видео шығарамыз біз. О, қой, жүр. Жануардың желі бар. Айтпақшы, біз видео түсіріп жатыр екенбіз ғой, ә? Не болды? Естен шығып кетті ғой. Бірақ біз боқтамаймыз да, боқтайтын болсақ қазір естен шықты, боқтап отырар едік. Иә. Содан біз боқтамаймыз, только бля, блядь дейтініміз бар, болды. Короче, бір қой кеп жатыр, ай. Кеп жатыр не? Қораға кіргізу проблема бұны. Қора көбірек құру керек, ау. Соны айтатын. Кейінгі бөлімде құрып қоямыз, достар, біз. Қой кеп жатыр ғой әйтеуір арқамда. Білем. Е-мое. Қызыл раушан. Кірсей. Қарасай, қызыл раушан болады ғой. Жауып үлгерді ме? Е, айтпақшы. Менде де гүл бар. Қызыл раушан. Мынаны сындырып отырасың. Шөптің бәрін сындырып шық. Короче, семена жинаш. 12-ті жинағансың ба, не уже? Так, есіктің алдына гүл егеміз. Мен біраз егіп тастадым уже. 12-ті семенаңды берші. Маған біреуін бер, керек қояды, көріп қалсам ертіп алып келемін. Қалай біреуін беремін? Короче, жүр, сундукқа саламын біреуін. Қызыл раушан, это моя, я такая раушан болады. Сундукқа сап тастайыншы барлық заттарымды. Тоқта, семенадан бітті. Адам бітті. Қызыл раушан, қызыл раушан. Екінші этаж сундук бар ма еді? Екінші этажда бар. Бұл толай ма қалыпты ғой почти. Иә, иә. Кеш болып жүр, ұйықтаймыз. Шықпайсың. Только ночью дейді ғой. Е, онда мен гүл егіп тұрайын. Мен онда барып малдар іздеп келейін. Адасып кетпе. Адасып кетпеймін. Бағана бері жаттап алдым уже үйлерді. Кетіп бара беріп. Е, ма бұяқта капуста бар екен. Керек қой мынау. Тағы бітті факел болса зор болар еді да. О! Сиыр тауып алдым. Короче, үй жаққа барам, бітті сиырмен келем. Қызыл раушан. Қызыл раушан болды, короче. Қан сиыр. Қарның аша ма? Кел. Мынадай болсын ғой, бақпен кеш. Жүр кеттік енді. Мынадай екенсің ғой, сиыр. Сен үшін бітті земляны сындырдым. Шошқа. Скрийтін номер звондайды ғой. Шошқа неге келеді? Білмеймін. Кеш. Шошқа не? Шошқаны да қамай бер. Артыңнан кесе. Ой. Шошқа зомбиге айналып кетті. Надоел, бля. Орға түсіп кеттім. Енді келгенде кетіп қалды да анау. Я бер жерді басылып кетті. Тұзаққа түстім мен. Надоел. Вай, ана жерде. Уай, мынау Майнкрафт емес. Лутымның бәрі кетті. Лут деген несі, бұл Free Fire ма саған? Киркамның бәрі кетіп қалды, анау зомби өлтіріп тастады, сап кетсем олар. Пофиг. Семенам бар еді ғой, еш. Я надоел уже бар ғой. Зомбилар жек көрдім. Сиыр қайда енді? Кел, шошқа, семені жейсің ба? Давай, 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 давай. Кел. Надоел. Азамат. Шошқа семене қарамайды екен ғой. Печенье беріп қойшы, бар ма? Печеньесі таумадым. Сиырдан айырылдым әні. Білейінші. Мен 10 шақты киркамнан айырылдым. 10 шақты кирка деген несі? Ема! О, сиыр! Қыста сойып жейміз десей. Сиыр қыста соямыз деген несі? Бұлардан сүт шығарамыз. Ведро алып сүт ішеміз. Қызыл раушан, қызыл раушан. Короче, мал келіп атып бітті, сиыр. Сақасып атқанда мен де қоса берем ғой. Тауық қарап тұр ғой. Жегілерің келіп ма, кеңдерім келіп ма, алдап тұрмын тауықты. Тауық ке, жейсің ба, жейсің ба, жейсің ба? Шығып кет, шығып кет. Ой. Кормить біреуін бере салайыншы. Қойлар ұрысып жатыр. Короче, жүрші, ұйықтап алайықшы. В общем, достар, сіздермен болған мен Бексұлтан және де Әбду. Давай, Сау болыңыздар. пока.